Биыл филология ғылымдарының доктора, фольклорист, әдебиет зерттеушісі Мәтжан Тілеужановтың туғанына 95 жыл. Саналы ғұмырын шәкірт тәрбиелеуге арнаған ғалым артына ауыз әдебиетінің мол мұрасын қалдырды. Атаулы датыға орай облыстық тарихи өлкетану музейінде «Алмас тіл, алтын жүрек, абыз кеуде» атты танымдық шара өтті. Онда ғалым туралы естеліктер айтылып, қорға тапсырылған жәдігерлерден көрме ұйымдастырылды. Мәтжан Тілеужанов мектеп бітірісімен Орал педагогикалық институтына оқуға түседі. Жоғары оқу орнында сталиндік стипендиат болған түлекті білім ордасы бірден жұмысқа алып қалады. Осы кезден баста оған үлкен сеніммен өңірдің ауыз әдебиетін, фольклорын зерттеу жұмысы тапсырылады. Осыдан бастап ғалым халық ауыз әдебиетінің осы жанрын талмай зерттеуге, ізденуге кіріседі. Нәтижесінде «Ел әдебиеті» атты монографиясы жарыққа шықты. Ғалымдық, яғни оның фольклористика саласында, фольклор саласында үлкен жалпы қадау-қадау еңбек атқарып, жалпы енді айтатын болсақ, тек қана өңірде емес, осы республика көлеміндегі санаулы фольклорист және ғалымдардың бірегей бола білді. Кейін оның жаңағы Сырым Датұлының шешендік және сөздеріне байланысты, дала кемеңгерінің еңбектерін, саралаған еңбектері, одан кейін жаңағы Ғабит Мүсіреповтің шығармаларындағы юморға байланысты, қазақ әдебиетіндегі сатира тақырыбына байланысты айтылған еңбектері бір төбе. Ал енді жаңағы өзінің жалпы сабақ берген, өзінің алдындағы жаңағы шәкірттерге осы халық ауыз әдебиеті нәрінен жалпы сусындатқан мектердің бірі, соның нәтижесі ретінде халықта ғылымы ел әдебиеті деген осындай үлкен еңбектер бар. Ғалымның студент кезде бастаған аңыз әңгіме, ертегі жыр, терме өлеңдер, ескі зергерлік бұйымдар жинауы ғылыми зерттеу жұмыстарына өзек болды. Жинақталған материалдарды Батыс Қазақстан фольклоры деген атпен құрастырып, 6 томдық жинақ етіп шығарды. Осы бай мұралардың негізінде Орал педагогикалық институтында фольклор кабинеті ашылды. Ол жидашының 40 жылғы еңбегінің жемісі еді. Одан бөлек облыстық тарихи өлкетану музейіне 150-ден астам зергерлік бұйым тапсырған. Солардың ішіндегі ең көнесі құстымсық жүзіктер. Жалпы 300-де экспонат жинақтаған, соның 156-сын 1985 жылы осы басқасын облыстық тарихи өлкетану музейіне тапсырған. Зергерлік бұйымдардың барлығы 19-20 ғасырға жатқызады жәдігерлердің басым көпшілігі. Жалпы 300-де экспонат жинақтаған. Сонымен қатар Ұлы Отан соғысы жылдарында жарық көрген «Отан үшін» газетінің түгелтігенісінде осы Мәтжан Тілеужанов музей қорына тапсырған. Танымал тұлға өз бастамасымен Марокко, Сауд Аравиясы, Египет және тағы да басқа таяу шығыс елдері мен көршілес мемлекеттерге оқушылармен бірге бірнеше экспедициялар ұйымдастырған. Облыстық тарихи өлкетану музейінде өткен шарада ғалымның туыстары мен шәкірттері өз естеліктерімен бөлісті. Ажар Гүләлиева, Асланбек Саламатов, Армат Рахметжанов, Ақжайық телеарнасы.